Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, 2017 жылы әлем бойынша 10 миллион адам туберкулез дертіне шалдығып, олардың 1,5 миллионнан астамы осы аурудан көз жұмған. Бұл мәселе жер жаһандағы сала мамандарын қатталаңдатып отыр. Сол себепті аталған аурумен күресудің арнайы бағдарламасы жасалып, осы арқылы келешекте туберкулезді түбегейлі жою мақсат етілген. Ал Қазақстанда ахуал қандай? Толығырақ тілшіміз Дамир Берікұлы баяндайды. Ақмола облысына қарасты Шешенск қаласының тұрғыны 69 жасар Ерғали Сәбетов осыдан 14 жыл бұрын інісінен туберкулез ауруын жұқтырып алған. Дегенмен 2 жыл дегенде дертінен толық айығып, қазір санаторияда профилактикалық ем шараларын алып жүр. Ал ауруын асқындырып алған бауыры сол кезде көз жұмған екен. Сондықтан қария өкпенің сыр бергеніне селқос қарауға болмайды дейді. Бұларға енді уақытында келу керек, как ауырып қалады айдаға түскенде. Сразу келіп лечениеге келу керек. Сосын ол оңды болады. Адамның еще әзірек семьясы да көмектесу керек. Анау ауырып қалып деп отворачиваться деп все. Қуантатын жағдай, соңғы жылдары елімізде туберкулезбен ауру көрсеткіші 2,5 есеге азайған, ал одан келетін өлім-жітім деңгейі 5,16 есеге төмендепті. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі фтизиопульмонология ұлттық ғылыми орталығының ұйымдастыруымен өткен конференция барысында айтылды. Шетелдік мамандардың сөзіне сенсек, Қазақстанның саладағы жетістігі туберкулезді емдеуде тың технологияларды көптеп қолданумен байланысты. До сегодняшнего дня, как минимум 2 года лечения. Бүгінгі күнге дейін туберкулезді емдеу уақыты кемінде 2 жылға созылатын. Қазір бұл 3 айға дейін қысқарды. Дәрі-дәрмек пен емдеу тәсілдері жиі өзгеріп отырады. Соған қарамастан қазір Еуразия кеңістігінде Қазақстан мен Латвия жоғары көрсеткіштерге қол жеткізді. Жиында туберкулездің алдын алу және онымен күресудің жолдары қарастырылды. Алайда бәрі адамның өзіне тікелей байланысты дәрігерлер. Сондықтан қарапайым профилактикалық шараларды жасаған абзал. Осындай проблемалар бар. Көптеген ата-аналар осы БСЖ эпесін аудан бас тартуда. Сондықтан біз осындай бағытта жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Нақты ата-аналармен және де басқа да ұйымдармен бірігіп осы БСЖ эпесін алу жұмыстарын орнына қоюымыз керек. Флюорографиялық тексерулер қазіргі көрсеткіштеріміз жаман емес. Бұл енді бұл жерде де біраз қиыншылықтар бар. Өйткені мынау шет аймақтар, шет ауылдар көбісі халық осы мәселеге аяқ асты қарайды. Айта кетейік, Қазақстан қазір туберкулез дертінің таралуы бойынша әлемде 138 елдің ішінде 92-ші орында тұр. Ал Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жыл сайын аталған дертті 10%-ке азайтып, осылайша 2035 жылға қарай көктайғақшасының асқыну көрсеткішін мүлдем болдырмауды міндеттеп отыр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.